Сәлем достар, сіздермен бірге канал Offside. Футбол әлеміндегі соңғы жаңалықтарды бізбен бірге тамашалаңыздар. Біз бастаймыз. Маркус Решфорд қазіргі уақытта Барселона командасында Манчестер Юнайтед командасынан уақытша ойыншы ретінде ойнап жүр. Клуб оны сатып алу үшін 30 миллион евро төлеу мүмкіндігіне ие, бірақ бұл опцияның мерзімі 2027 жылғы 15 маусымда аяқталады. Егер Барселона оны сатып алмаса, Решфорд қайтадан Манчестер Юнайтедке оралады, клубқа шабуылды күшейту үшін балама ойыншылар іздеуге тура келеді. Егер Решфорд Барселонада қалмаса, Абде Эзе негізгі балама ретінде қарастырылады. Ол бұрын Барселонада ойнаған клубқа таныс ойыншы. Контракт бойынша кері сатып алу мүмкіндігі бар және болашақ сатудан 50% пайданы алады. Абде жылдам шабуылдаушы қаптал ойыншысы. Барселона келесі маусымда шабуылын жаңартуды жоспарлап отыр. Кем дегенде 2 жаңа шабуылшы қажет. Қаптал ойыншысы және орталық шабуылшы. Мүмкін кандидаттар қатарында Хулиан Альварес бар. Ветерандар мәселесі де маңызды. Роберт Левандовски келісім шарты аяқталуда, жалғастыру үшін жалақы азайту қажет. Ферран Торрес 2027 жылға дейін келісім шарты бар, бірақ тұрақты ойын көрсетіп жүрген жоқ. Қорытынды, Решфордтың болашағы Барселона үшін маңызды. Егер ол қалмаса, Абде Эзе негізгі баламаға айналады, ал клуб шабуыл желісін қаптал және орталық бойынша күшейтуді жоспарлап отыр. Манчестер Юнайтед клубының аңызы Ники Бат басшылыққа жазда Виктор Осимхенді алуға ұсынды. Қазір ол Галатасарай сапында ойнайды. Баттың айтуынша Осимхен командаға дәл керек ойыншы. Ол қазіргі шабуылшы Бенджамин Шешковға қарағанда әлде қайда пайдалы болады. Себебі Шешко әлі жас, тәжірибесі аз, және Юнайтедте ұзақ уақыт негізгі шабуылшы болуға толық дайын емес. Бат Осимхенді жетпей тұрған соңғы бөлікке батады. Оның ойынша клуб жазда үлкен трансферлер жасамақ. Сол кезде Осимхен басты нысан болуы керек. Ол Осимхеннің артықшылықтарын да атап өтті. Өте жылдам, физикалық тұрғыдан мықты. Қорғаушылардың артына оңай шыға алады. Техникасы жақсы, әуеде де жақсы ойнайды. Сондай-ақ Бат клубтың жас шабуылшыларға тым сеніп кеткенін сынға алды. Оның айтуынша бұрын Расмус Хойлундпен де осындай қателік болған. Қазір Шешко кейде жақсы ойнап жүр, бірақ әлі толық деңгейге жеткен жоқ. Баттың пікірінше ол 2 жылдан кейін ғана топ деңгейге шығуы мүмкін, ал Юнайтедке дәл қазір дайын шабуылшы керек. Интер Майами Казимироны алуға тырысуда. Клуб жазда келісімге келу үшін алғашқы қадам жасаған. Олар футболшының өкілдерімен келіссөз бастады. Казимиро бұл ұсынысқа ашық деп есептеледі. Егер трансфер жүзеге асса, ол өзіне бұрын қарсы ойнаған Лионель Мессимен қайта бір командада ойнай алады. Интер Майами Казимироға алғашқы ұсыныс жіберді. Клуб Дэвид Бекхэмге тиесілі және тәжірибелі ойыншыны орталық алаңға іздеп отыр. Казимироның ойын басқару қабілеті клубтың тактикалық жоспарына өте сай. Бразилия ойыншысы Майамидегі өмір мен амбициялық жобалар қызықтырады, бірақ соңғы шешім қаржылық ұсынысқа байланысты болады. Дегенмен Казимироға тек Майами ғана емес, Европа клубтары мен Сауд Арабиясының лигасынан да ұсыныстар бар. Майами Мессимен ойнау мүмкіндігін ұсыну арқылы бәсекелестеріне қарағанда артықшылыққа ие болуы мүмкін. Казимиро 34 жаста және Манчестер Юнайтедтегі карьерасы соңына таяуда. Соңғы маусымда белсенді ойнады, бірақ оның бұл шешімін өзгертуі күмәнді. Манчестер Юнайтед пен Казимиро арасындағы келісім оған шығу жолын жеңілдетті. Бастапқы келісімде егер ол осы маусымда 35 матч ойнаса, келісім автоматты түрде 1 жылға ұзартылуы керек еді. Екі тарап бұл ережеден бас тартып, енді бапкер оны тек спорттық көрсеткішіне қарап таңдауы мүмкін. Қысқаша айтқанда, Казимиро жазда Интер Майамиға өтуі мүмкін. Мессимен бірге ойнау мүмкіндігі бар. Қаржылық және құқықтық кедергілер шешілген, ал Манчестер Юнайтедтегі карьерасы аяқталуға жақын. Джесси Лингард жақында күтпеген жерден Бразилия клубына ауысты. Ол Нью-Йорк Ред Буллс ұсынысынан бас тартқан. Лингардқа бұл ауысуды агенті Фернандо Мартинс ұйымдастырған. Сонымен қатар оның бұрынғы командаласы Мемфис Депай кеңес берген. Депай Бразилияда атмосфера жақсы, өмір сүру қызық, клуб жағдайы керемет деп айтып, Лингардты көндірген. Лингард бұрын Сеул клубында ойнаған. Алдымен оны Гремио алғысы келген, бірақ ол келісім болмай қалған. Сосын агент Коринтиансқа ұсыныс жасайды. Тез арада видео қоңырау өтеді. Келіссөздер жылдам аяқталады. Лингард еркін агент болды, яғни клубсыз. Көп елдерде трансфер терезесі жабық еді, ал Бразилияда әлі ашық болған. Сол себепті бұл мүмкіндік тиімді болды. Қорытынды,
Лингард Америкаға бармай Бразилияны таңдады. Негізгі себептер: Депайдың кеңесі, жаңа орта мен атмосфера, ойын жобасы ұнады. Қысқасы, Лингард ақша үшін емес, қызық тәжірибе мен жақсы атмосфера үшін Бразилияға кеткен. Достар, осымен бүгінгі шығарылым тамам. Футбол әлеміндегі жаңалықтарды білу үшін каналға тіркеліңіздер. Сіздермен болған канал Офсайд. Келесі кездескенше.